Маңғыстаулық кәсіпкер Абай Жәдігеров өңірдегі жылқы шаруашылығын дамытуға елеулі үлес қосып жүр. Кәсіпкер асыл тұқымды арғымақтар өсіруді қолға алған. Бие байлап ұлттық сусын өндірісінде жолға қойыпты. Сөйтіп саумал мен қымыз ішіп, дертіне дауа тапқан халықтың алғысына бөлінуде. Іштен қымыз, жесен ет, мінсен көлік, өңір тұрғындары қамбарата тұқымының осы қасиеттерін жақсы біледі. Сондықтан жаңа сауылған бие сүтін ішу үшін алыстан ат артып жететіндер көп. Дертінің дауасын ұлттық сусынан іздеген жас пен кәрі таң сәріден кезекке тұрады. Саумалмен емделіп, сауығып кетіп жатқандар да жетерлік. Шалғайдан келген халыққа мұнда арнайы қонақжай да қарастырылған. Бізден бері ішіп жатырмын осыны. Асқазаным жақсы болды қазір. Аллаға шүкір. Кеше Астанаға барып, екі күн тексердім, барлық нелер анализдедім, жақсы болып шықты. Мына асқазанымда бүйрек те, бауыр да, жүрек те. Ұлттық сусын ата-бабамыздан мұраға қалған әдіспен әзірленеді. Сұраныстың көптігінен кейде көбі пісетін қондырғыны қолдануға да тура келеді екен. Әбден сапырылып, пісуі жеткен қымыз бал татиды. Қыс мезгілінде жылқысы өте қиын, сүт те аз шығады, бірақ біз оған қарамастан, мынау халықтың сұранысы бойынша сауып отырмыз. Қазіргі таңда 7 жылқыдан 10 литр сүт шығады. Жаздың күндері 10 литріміз 100 литрге дейін жуық саламыз. Қымыз бен саумалға өте сұраныс көп. Абай Жәдігер осыдан 5 жыл бұрын 20 жылқы сатып алады. Азғана уақытта олардың санын 200-ге жеткізіп, асыл тұқымды арғымақтар өсіруге бет бұрыпты. Ешкімнің көмегінсіз өз күшімен іс бастаған кәсіпкер 10 адамды жұмыспен қамтып отыр. Биыл мемлекет тарапынан қолдауға ие болыпты. Бизнестің жол картасы бағдарламасымен шаруа қожалығына 14 миллион теңгеге инфрақұрылым тартылып жатыр. Шаруа иесі шөлейтті өңірде жылқы бағудың машақаты мол екенін айтады. Әсіресе жем жоп тапшылығы қиындық тудырады. Елбасының қазіргі кәсіпкерлерге бөліп отырған көңілі өте көп. Осы шаруашылыққа беріп отырған көмегіне өте ризамын деп айтамын. Өткен мына биылғы жылы мына су құбырын тартып жатыр, газ құбырын тартып жатыр. Ол бізге өте үлкен көп көмек. Мына 5 гектар жеріміз бар. Егер осы су келген жағдайда осында жоңышқа егіп, мына малдың шөбін осы өзімізден өндіреміз деген ойымыз бар. Енді ондай өндіріп, жем шөбіміз өзімізден шығып атса, ол бізге көп жеңілдік болар еді. Көктем мен жазда қымыз саудасының көрігі қызатын көрінеді. Сондықтан күн жылынып, жер бусанған шақта қазақы үйлер тігіліп, қымызхана қызметін бастайды. Ісін өрге домалатқан іскер азаматтың көздегені көп. Келешекте шаруа қожалығының аумағынан сауықтыру орталығын ашып, туберкулезге шалдыққан азаматтарды саумалмен емдеуді қолға алмақ. Мың түрлі дертке дауа ұлттық сусын өндіріп, жылқы етін сатуды да жоспарлап отыр. Мөлдір Мұсаева, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, 24 KZ.